Бәріңе сәлем, достар! Сендермен мен, Грин. Достар, бүгін біз новыйдан ашылған Реалмс атты бір Майнкрафтта ойнайтын боламыз. Бұл выживание, 365 күндік деген выживание, достар. Сол осы выживание сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Бүгін біз қасымызда бір 20 000 подписчик бар адам. Ассалаумағалейкум! Қазір көрсеңіз, достар, осы выживание біз өзіміз осы жаңа ғана ашып, жаңа ойнап бастап жатырық. Оны ашқан біздің Нако Геймер X те. Сәлеметсіз ба? Алло, Нако, тапқанға айтып жатыр маған, достижение берді. Ух ты, рахмет. 15 минуттың ішінде дейді. Нако ана жақта жүр ғой. Мен кеттім, достар. Біз енді жоғары қарай шығайық. Жоғары шыққаннан кейін қайтып видеоны бастайтын боламын, а то мен өліп қалуым да мүмкін, түсініп тұрғаныңыздай. Вот так. Офигеть, секіре алмаймын да мен, азғантай жизнь қалды. Жарты жолда крипер пайда болмағай да. Ух ты, Нако, кеттік, шығайық, а то өліп қаламыз. Жүр, достар. Бірақ мен жоғарыға шықтым, заттарымның бәрінен айырылдым, бірақ алмазды Накоға бердім ғой алдын ала. Мына шетте уже, мына шетте Фелкон жүр, Азик жүр, сосын Димонтай жүр. Енді төбелесуді бастайды ғой, мое выживание етуге мешать ететін шығар қазір Фелкон, стопудово айтайын. Сосын мына жерде мен жаңа алмазымды алып қайту керек, заттарымды алып қайту керек, бірақ алу қиын шығар. Накоға барып тамақ апару керек. Нако қаяқта? Мә, Нако өлген шығар ол да. Жаңа жаман өліп қалдым ғой, еба, үстіме гравий түсті, сосын өліп қалдым. Ох ты, айттым ғой, Фелкон бәрін налево направо ұрып жатыр. Қай жақтан, жердің астына кіріп кеткен жоқсың ба, Нако? Че там, қалайсың? Ох, басым айналып кетті ғой. Болды енді, достар, енді ағаш жинап қайтайық. Достар, сізге бүгін, бүгінгі серияда мен үй салмаймыз. Неге айтайын ба? Осы сервердің, осы реалмстың қызықтарын көрсететін боламын. Мына жерде біз зимний биом бар, көресіздер ма? Зимний биомға барып қайтайық. Зимний биомда крутой нәрсе бар, қазір көріңдер. Жаңа бір жағынан шахтаға барып қайттық, алмаз таптым, алмазды Накоға беріп қойдым на всякий случай, өліп қалатынымды біліп. Сені өлтіріп алайықшы, айтпақшы. Ах ты, қазір сен керек боласың тағы да. Мында кел, мында кел. Ох, комбаға ұрғанский ғой, еба, көрдіңдер ма? Ана жақта жаңа біздің жительдердің үйі бар да, міне, міне, көріп тұрғандай, зимний биом. Мына жақта әдемі зимний биом. Мына шетте мұздар да бар екен, сырғанау ғой. Юху, е, күте тұр. Юху, кеттік. Ал, о, біз кеттік, скоростьпен кетіп қалдық. Ал, флеш қара. Во, көрдің бе, бірнеше блоктың үстіне асып кеткенский ғой. Ах ты, а, ох ты, мелкий, ёптігдік. Ох ты, мелкий гаденыш, ё-моё, қай жақтан пайда болдың? Судың астына түсу де қиын болып кетті ғой. Ох ты, ох, паханы келді. Ох, екі маханы жүр. А, қаш, мамасы, папасы келді, ё-моё, қаш. Ох ты, гад, гадины, жалмауыз кемпірлер екен ғой. Суда жүземіз ба деген ой болып жатыр еді. Қас қарғыс атқыр ана бәлелер. Судың астында көрінбейді жалмауыз қаншықтар. Мына суға түсеміз бе деймін. Мына бұқта қандай? Кеттік, жаңағы жаққа қарай барайық, достар. Сол жақтан адамдармен кездестіретін боламыз сіздерді. Жаңағы Фелкон, Димонтай, сосын Азик шоу. Ох ты, кролик жүгіріп жүр. Анау Асланхан бро дейді, ол жаңағы Азик қой, өзінің атын Аслан деп қойған. Вот жаңағы жер, Нако жердің астында шығар әлі да. Ол шығып кетті ма, жоқ па? Да, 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 міне тұр ғой, ол шықпаған әлі. Ах ты, нені басып қойдым? Шықпаған ол, походу, жердің астында әлі тұр да. Көмек берейік пе екен, жоқ па екен? Бірақ мен оны көріп тұрған жоқпын. Неге, неге көрінбейді ғой оның? Ой, ой, Нако, қаяқтасың? Өліп қалған шығарсың да уже. Анаң бәрі далада жүр, жаңа ғана көргеніңіздей, бір бірін ұрып. Олар ана жақта жүрген шығар, білмеймін қай жақта екенін. Е, енді сол жительдердің арасын көріп қайтайық, жительдердің не зат сататынын қарайық даже. Мә, мен шерсттарым бар еді, ағаштарым бар еді, ема, бәрім далаға кетті. Мына жақта екеуі төбелесіп жатыр. ПВПшермін деп жатыр өзін. Ой, бұ ұруды қойсай, ойбай. Мә, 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 қазір сіздердің көздеріңізше мен Азикті өлтіріп беремін, қараңдар, Азикті өлтіріп беремін сіздердің көздеріңізше комбоға алып. Вот, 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 қараңдар, қазір комбоға алып Азикті өлтіріп беремін. Көрдіңдер ме, крутой ПВПшерлеріңіз өлді. Крутой ПВПшерді айырып тастадым. Уә, деп айтсаң, е. Димонтай жатыр мечпен. Ах ты, Димонтай! А, Димонтай, мен сенімен тимейтін, тимейтін, ох ты, гад. Сау болыңыздар, достар. Сіздермен болған мен, Грин. Достар, бүгінгі видео сіздерге ұнады деген ойдамын. Сол үшін, достар, маған лайк басып, колокольчиктерімізді қолдап отырыңыздар. Тағы да Реалмста видео шыққанын қаласаңыздар, 300-ден көп лайк жинаңыздар. Осы жақында басқа бір ойыншыларменен бірге ойнайтын боламыз. Келесі серияда крутой үй саламыз. Кіммен салғанын қаласаңыздар, комментария жазып кетіңіздер. Звондайсың ба? Мен звондамаймын. Сіздермен болған мен, Грини, және де Асланчик Азик. Азик деген ол жалмауыз, ми заттарын ұрлап кетті. Сіздермен болған Грини. Пока, пока.